Бұл автобустарын жаңалап жеңілдігі бар жолаушылардың шығынын әкімдік тарапынан толтырып жүрген Алматы электротранс компаниясы. Жеке тасымалдаушыда жұмыс істейтін Сәкен Бораев оларға қатаң талаптар қойылғанын айтады. Бірақ бұл тәжірибелі жүргізуші үшін түкте қиын емес. Тек жолаушылармен сөзге келмеу мәселесіне келгенде таяқтың екі ұшы бар дейді. Көп жағдайда адамдардың өздері автобус айдайтындарды сыйламай, жегетіні жүрегіне батады. Жиі болады, үндемей қоя салам. Үндемей қоям, бол тыңдамай отырам, өз сөйлеп қояды. Жолаушымен конфликтке мен сізге айтайын, енді әр рейс сайын келуге болады, келу мүмкін. Просто біз үндемей қоя саламыз. Жеке тасымалдаушыға субсидия бөлетін әкімдік келісім шарт негізінде ереже бекіткен. Онда жүргізушілер этикасы, көлік құралын басқару талабы, жолаушылармен қарым-қатынастың қандай болу керектігі тайға таңба басқандай жазылған. Енді жаңа автобусты айдайтындар жол қозғалысы кезінде ұялы телефонмен сөйлесіп, шылым шегіп, шулы әуен қойып жұрттың мазасын алмайды. Аталған құжатпен толығырақ қаланың жолаушылар көлігі және автомобиль жолдары басқармасының сайтында танысуға болады. В договоре субсидирования появились новые требования. Бізді субсидиялайтын келісім шартта қызмет көрсету сапасын жақсарту мақсатында жаңа ережелер пайда болды. Айыппұл бұзған ережеге байланысты есептеліп, бірден 10%-ға дейін субсидиядан ақша ұсталып отырады. Былтыр біз ішкі тәртіпке бағынбаған 60-тай жүргізушіні жұмыстан шығардық. Бастапқыда 6 ай сайын алатын айлыққа пара-пар сыйақыдан айырылады. Кейін ескерту, қатаң ескерту алып, тіпті жұмыстан да кетеді. Бұдан бөлек автобустың іші таза, жүргізуші униформамен жұмысқа шығуы да қатаң бақыланады. Осыған дейін зағип жандар ескерткен ескертпе де ережеде ескеріліпті. Енді екі айдан кейін Алматыдағы жаңа автобустарда аялдамаларды хабарлайтын құрылғы іске қосылмақ. Ол GPS навигатор арқылы автобустың жеткен жері жайлы дыбысты хабарлама беріп отырмақ. Өйткені бұл қызмет жолаушылар арасында кең сұранысқа ие. Қалалық әкімдік қоғамдық көлікте қызмет сапасын арттыратын талапты тек субсидия алатындарға ғана қойған. Бірақ бұл өзге жеке тасымалдаушыларға қайраңдап жүруге болады деген сөз емес. Ал жасыл автобустар көрсеткен қызметке халықтың көңілі толмаса, Open Алматы қоғамдық қабылдауына шағым қалдырса болады. Ол міндетті түрде қаралып, ережені ескермегендер тиісінше жазаланады. Жадыра Омаржан, Арсен Сандыбаев, Алматы телеарнасы.